Екібастұз қаласының азаматтық хал актілерін тіркеу бөлімі атқарып жатқан жұмыстары жайлы есебін бұл жолы Инстаграм мен Фейсбуктегі жеке парақшаларында өткізді. Жалпы мемлекеттік қызметтің 8 түрін көрсететін орган өткен жылы бас аяғы 11881 адамның өтінішін қарастырып қызмет көрсеткен. Олардың басым бөлігі туылған балаларды тіркеу жұмыстарына қатысты болды. Регистрация брака. Өтініш туылған балаларды тіркеуге қатысты болса, 995 өтініш заңды некені тіркеу, 244 өтініш некені бұзу, тағы 101 адамның өтініші тегін, есімін және әкесінің атын өзгертуге қатысты орын алды. Азаматтық хал актілерін қалыпқа келтіруге қатысты 52 өтініш қаралып мақұлданды. Оған қоса 1496 адамның туғандарына өлімді тіркеу анықтамасы берілді. 14 адамның акт жазбаларының күші жойылды. Жалпы есептік жыл ішінде заңнамадағы өзгерістерге сай АХАТ бөліміндегі екі мемлекеттік қызмет біріктірілді. Оның бірі әкелікті белгілеу болса, екіншісі асырап алынған баланы тіркеу ісіне қатысты қызметтер турасында жүзеге асырылды. Сондай ақ заман ағымына сай электронды үкімет веб-порталын қолдану арқылы қызмет алу да жиілей түскен. Касательно способов. АХАТ бөліміндегі көрсетілетін қызметтердің тәсілдері әртүрлі. Соның бірі мемлекеттік корпорация арқылы, яғни халыққа қызмет көрсету орталығынан жүзеге асырылады. Өткен жылы онлайн 7723 өтінім қаралып қызмет көрсетілді. Ал ЕКОФ электронды үкімет порталы арқылы 1421 адамға жауап беріліп, құжаттары рәсімделді. Айта кетерлігі, аталмыш салаға қатысты өткен 2020 жылы кейбір ережелер өзгертіліп, толықтырулар енгізілді. Сондай ақ мемлекеттік қызметтердің стандарты бекітілді. Внедрение принципа. Бұдан былай өтініш берушілер мемлекеттік қызмет алу үшін міндетті түрде тіркелген болуы шарт емес, және олар өтінімдерін Қазақстанның кез келген жерінде бере алады. Кейбір өтінімдерді тіркеу мерзімі де қысқартылды. Мәселен, туу туралы өтінішті тіркеу 2 жұмыс күнінің ішінде, куәлік пен анықтамаларды қайта беру мерзімі 3-5 жұмыс күнінде, және тегін, атын, әкесінің атын өзгертуге қатысты өтініштер 5-7 жұмыс күні ішінде өзгертіліп тіркелетін болды. Әкелікті анықтау, баланы асырап алу және некені бұзу туралы өтініштер енді тіркелмейді. Яғни арнайы куәландыратын құжаттар берілмейді, тек электронды үлгіде белгі қойылады. Бұл мемлекеттік органдағы қызметтердің толық әрі еш кедергісіз жұмыс істеуіне қажетті жағдайдың барлығы жасалған. Одан бөлек, биыл атаулы мекеме өзінің 100 жылдық мерейтойын атап өтуде. Бүгінде органның мұрағатында 1935 жылдан бергі 250 мыңнан астам жазбалар сақталған. Жалпы осыған байланысты, егер өзіңізге қажетті кейбір құжаттарыңызды жоғалтқан болсаңыз, оны қайта рәсімдеп қолға алуға болады. Ол үшін АХАТ бөліміне төменде көрсетілген телефон нөмірлеріне байланысуыңыз қажет.